сұрақ қойыңыз. Я менің аты жөнім Мамандар Иман, географиялық оқытушы, педагог физика кафедраның оқытушысы. Мен жалпы айтайын дегенім, жалпы мына азық түлік саласы болсын, энергетика, әскери қауіпсіздік болсын, жалпы ядролық сол нақты өте маңызды салалардың артында электр энергия, ядролық саласы жатыр. Станциясы зауыты жалпы қолдаймыз. Қауіпсіздік саласын бәрін түсіндірді. Жалпы уақыт қылмай қысқаша сұрақтым, осы халыққа түсіндіру жұмыстары жүріліп жатыр, бірақ қаншалықты деңгейде қалай жүріліп жатыр, сол байланысты сұрақ қойдым. Негізінде мен сізге осы сұраққа жауап берейін. Әрине осы 20 өңірде болдым, ақпарат беріп, елдің халықтың сұрақтарына жауап беріп, халықтың сұрақтары көп. Бұдан бұрын ақпарат болмаған, оларда қазіргі уақытта ақпаратты таратуға тырысып жатырмыз. Міне осындай азаматтық альянсын шақыруымен бардық. Жаңа да айтып кеттім, басқа да ұйымдардың шақыруымен барамыз, түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Негізінде халықта түсінік бар, бізге осындай тұрақты электроэнергия өндіретін станцияны салу керек екенін халықта түсінік бар. Рахмет.